Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жаңа оқу жылында білім беру жүйесіне енгізілген өзгерістер көп. Бірінші қыркүйектен бастап жаңадан пәндер қосылып, педагогтар қайта аттестациядан өтеді. Бұл туралы дәстүрлі тамыз кеңесінде сөз болды. Мұсылмандардың үш күндік құрбан айт мерекесі тамыздың 21 күні басталды. Айттың алғашқы күні өңірдегі барлық мешіттерде мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Облысымызда дүлей дауыл соғып бірнеше ғимаратты қиратты. Айналасы екі күннің ішінде өңірде күшті желден 32 нысанның шатыры ұшып, сыртқы беті зақымданған. Жаңа оқу жылында білім беру жүйесіне енгізілген өзгерістер көп. Бірінші қыркүйектен бастап жаңадан пәндер қосылып, педагогтар қайта аттестациядан өтеді. Бұл туралы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адами капитал тақырыбында өткен дәстүрлі тамыз кеңесінде сөз болды. Бұдан бөлек арнайы робототехника көрмесі ұйымдастырылды. Сондай-ақ білім беру саласының үздік қызметкерлері түрлі деңгейдегі марапаттарға ие болды. Бірінші қыркүйектің басталуына санаулы күндер қалды. Өткен жылды қорытындылап, жаңа оқу жылының жоспарын нақтылау мақсатында педагог қызметкерлерінің дәстүрлі тамыз кеңесі ұйымдастырылды. Пленарлық отырыс облыс әкімі Ерлан Қошановтың төрағалығымен өтті. Жиын барысында сөз алған аймақ басшысы атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталып өтті. Өздеріңіз білесіздер, біздің елді мекендерде интернаттарды жөндеуден өткізіп жатырмыз. Осы интернатта оқитын негізінен біздің ауылдың балалары, оларды біз үйдегідей жағдай жасауға бар мүмкіндікті жасауымыз керек. Біз қажетті қаржылардың бәрін бөлдік. Бүкіл облысымызда мектеп жанындағы қанша интернат бар, биыл өзімізге мақсат қойып, сол интернаттарын бәрін жөндеуден өткізіп жатырмыз. Баса назар аударылған мәселелердің бірі айрықша қамқорлықты қажет ететін балалардың білім алуы болды. Жалпы түзету балабақшаларының қамту деңгейі тек 30% құрайды. Алда мүмкіндігі шектеулі балалар үшін мемлекеттік тапсырысты көбейту көзделіп отыр. Қоғамда ондай балалар бар, бірақ олардың құқықтары өзге балалармен тең болу керек. Оларда қарапай мектептерде білім алуы тиіс. Ол үшін алдымен қоғамды дайындау қажет. Екіншіден бизнес өкілдерін өзімізге тартуымыз керек. Мемлекеттік тапсырыс 50-60 мың теңгеге дейін өскен. Бұл дегеніміз екі есеге көп. Осы жылы бұл мәселен мемлекеттік жеке серіктестік арқылы жүзеге асыру қажет. Сонымен қатар Кеншілер қаласында өткен жиынға білім және ғылым министрлігінің өкілдері де қатысты. Олардың айтуынша Қарағанды облысында 3-6 жас аралығындағы балаларды мектепке дейінгі біліммен қамту 98% құрайды. Бұл көрсеткіш республикалық деңгейден жоғары көрінеді. Сондай-ақ биыл 3-6-8 сыныптағылар мазмұны толық жаңарған бағдарлама бойынша оқиды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 5-7 кластарда өлкетану курсы енгізіледі. Ал мұғалімдерге аттестация салау сынағы жалғаса бермек. В этом году еще 73 тысячи педагогов по стране проходит обучение. Биыл еліміз бойынша 73 мың педагог оқыту курстарынан өтуде. Қарағанды облысы бойынша 8 мың мұғалім сәйкесінше курстардан өтті. Жалпы еліміз бойынша 205 мың ұстаз бар. Ол дегеніміз 67% құрайды. Сондай-ақ осы жылдың 42 айынан бастап жаңа аттестациядан өткен мұғалімдерге санаттарына сәйкес қосымша ақы төленеді. Биылғы тамыз кеңесінде 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы білім беруді дамытудың жаңа мүмкіндіктері тақырыбына арналған көрме қойылды. Онда заманауи білімнің негізгі бағыттары және өнертапқыштық мәдениеттің даму көрсетілген. Осы бағыттар робототехникалық үйірмелерде көптеп ашылуда. 30 IT сыныбы ашылады деп жоспарлануда. Көрмеге қатысушылардың бірі Зертис компаниясының жетекшісі Арман Тосқанбаев. Ол мектеп оқушыларына арналған жаңа жасыл технологиялар зертханасын таныстырды. Бұл жерде оқушылар топырақсыз өсімдіктерді өсіруге арналған технология гидропоника және аэропониканы зерттейді. Және де бұл робототехника мен интегрированный дейді, сондай класс. Бұл жерде робототехника, IT кластарында жасалған технологияларды ауыл шаруашылығында қолдануға болады. Мысалы, осы жерде қарасаңыз, біздің стендте қияр өсіптір, осы гидропоникадан өскен әртүрлі басқа да шөптер өсіп жатыр. Бұның барлығы әрине оқушыларға қызық, бұны зерттеп, болашақта жаңағы агрономия маманы болса, биотехнология мамандығын таңдаса да, бұның барлығы әрине өз үлесін қосады.
Осылайша конференцияға жиылған қауым өткен жылды қорытындылап, жаңа оқу жылының жаңашылықтарымен танысты. Форумның соңында облыстың үздік педагогтары Қарағанды облысының білім беруіне ерекше үлес қосқаны үшін төс белгілерімен және Қарағанды Республикасы білім және ғылым министрлігінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Әжірқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тамыздың 21-і Құрбан айт мерекесі басталды. Облыстық мешіттер таңғы 6:30-дағы айт намазына халық лық тола жиналды. Айт намазынан кейін ұлттық ойындар ойнатылды және Шығыс базарының саудагерлері жамағатқа ыстық ас дайындап, жеміс-жидек үлестірді. Сонымен қатар айт намазынан кейін қаламыздағы белгіленген 4 орында құрбандыққа арналған малдар сойылды. Облыстық Анет Баба мешітіне шамамен 4000-нен аса адам сият. Күннің бұзылуына қарамастан құрбан айт намазына жиналған жамағат иықтіресіп намаз оқығанда шеті далаға дейін шығып тұрды. Айт намазынан кейін қаламыздағы белгіленген 4 орында құрбанға арналған малдар сойылды. Құрбандық шалу 3 күн бойы жалғасады. Бұл мереке мұсылмандардың ынтымағын арттыру мақсатында өткізіліп жатыр, дейді өңірдің өкіл имамы. Мұсылмандардың ынтымағы үшін, мұсылмандардың бір-бірін деген ықыласы, ықыласын арттыру, береке, жалпы халық, мұсылман, тек қана мұсылмандар емес, тек қана жалпы халықтың арасындағы сонда бір берекені арттыру мақсатында осы құрбан айтты біз шаралар өткізіп жатырмыз. Жалпы осы құрбан айт дегеніміз адамдардың арасын жақындастыратын. Құрбан деген сөздің өзі жақындау, соны жақындастыру деген мағынада келеді. Яғни халықтың арасын жақындастыру, осы айттың сол жақындастыруға айттың сондай үлкен өзінің ықпалы бар. Айт намазынан соң мерекелік шара Әнет Баба мешітінің ауласында қазақша күрес, қой көтеру, арқан тарту сияқты ұлттық спорттық ойындармен жалғасты. Ойын алаңдарында аттракциондар мен батуттар қойылып, түрлі бағдарламалар өткізілді. Сонымен қатар Шығыс базарының саудагерлері жәрмеңке ұйымдастырып, мұсылмандар мейрамына жиналған жамағатқа ыстық ас дайындады. Көпшілікке тегін жеміс-жидек, балаларға базарлық үлестірді. Шығыс базарының саудагерлері бұл игі істі жылдағы дәстүрге айналдырып келеді. Халыққа тегін мына ас деп плов әкеп жатырмыз, 8 қазан плов, әртүрлі мына фрукт өнімдерін тегін таратып жатырмыз. Және де өзіміздің осы детдомның балаларына спортивный костюм, батут құрып жатырмыз, қазір оларды табыс етеміз. Қазір сағат 9-да балаларымыз келеді. Соларға жеке мороженый бәрін алып қалдық. Сіздер не, сол Шығыс базарында сауда жасайсыңдар ғой? Сауда жасаймыз. Сонда міне сол каждый жыл сайын осы айтта халыққа тегін осылай көмек береміз. Бұл күндері өңірдегі барлық мешіттерге халық лық толды. Сонымен қатар жаппай мешіттердің ауласында мерекелік шаралар өткізілді. Имамдар балалар үйіне барып сыйлықтар таратты. Ал құрбан малдарының еті 3 күндік шара аяқталған соң балалар және қарттар үйі мен аз қамтылған отбасыларға үлестірілмек. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда дүлей дауыл соғып бірнеше ғимаратты қиратты. Айналасы 2 күннің ішінде өңірде күшті желден 32 нысанның шатыры ұшып, сыртқы беті зақымданған. Арнайы комиссия өкілдері келген шығынның көлемін анықтап жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің мәліметінше жел секундына 18 метр жылдамдықпен соққан. Толығырақ тілші баяндайды. 12 жыл бұрын ғана қолданысқа берілген бұл тұрғын үйдің халқы жел соқса үрей құшағында отыратындарын айтады. Өйткені дүлей дауылдан үйдің сыртқы беті бұған дейін де ұшқан екен. Қайта күшті желге шыдас бермей ұшып кететін металл сайдингінен ешкім зардап шекпеген. 13-те 14-те бір болды, сосын бір екінші рет құлады. Қатты жел болса солай құлай береді. Сосын өзі халықтан бәрінен жинайды ақша. Осы жартай құлап тұрған, сол жамаймыз деп отырған. Қарағандыны дүр сілкіндірген күшті желден 2 күннің ішінде 32 нысан зақымданған екен, көбінің шатыры қираған. Ал электр тарату желісі үзілген Тассуат ауылының халқы бір күн бойы жарықсыз отыруға мәжбүр болыпты. Қатты жел мұндағы мәдениет үйінің мектептің шатырын жайпап өткен. Қазіргі уақытта материалдық шығынды анықтау бойынша комиссия өткізілуде. Сонымен қатар Қарағанды қаласында Шахтер даңғылындағы 9 қабатты тұрғын үйдің қабырғасының сыртқы қаптамасы 50 шаршы метр көлемінде бұзылған болатын. Зардап шеккендер жоқ. Шығынның көлемін арнайы комиссия өкілдері анықтап жатыр. 2 күн бойы секундына 18 метр жылдамдықпен соққан желден абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Бір күн бойы жарықсыз отырған Тассуат ауылындағы жағдай мамандар кеше реттелгенін айтады. Ал алдағы күндері әлі де жел соғып нөсер жауады деп күтілуде.
Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда пакетке оралған белгісіз затты жол бойына көміп жатқан кәмелеттік жасқа толмаған бойжеткен ұсталды. Алдын ала болжам бойынша жасөспірім жасырған зат есірткі болуы мүмкін. Полиция қызметкерлері оқиға орнына жедел тергеу тобымен баланың ата-анасын шақыртты. Күдікті тасымалдаушы болып табылатынын мойындады. Шағын түйіншектің ішінде не бар екендігін білмейтінін және әр көмген үшін 758 теңге сыйақы алатын мәлімдеді. Сондай-ақ осындай оралған заттың 17 данасын жол бойы көміп кеткендігін айтты. Қалтасында қалған тағы 15-ін өз еркімен тәртіп сақшыларына тапсырды. Көмілген барлық түйіншектер тәркіленді. Қазіргі уақытта белгісіз заттың құрамын анықтау үшін сараптама тағайындалып, аталған факт бойынша тергеу жүргізілуде. Азаматшадан тергеу барысында одан 15 пакетке салынған, алдын ала болжам бойынша есірткі заттар тәркіленіп алынды. Сондай-ақ жауап алу кезінде ол азаматша интернет желісі арқылы жұмыс тапқандығын және ол пакетте қандай зат болғандығы туралы ешқандай білмегендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Облыстық ішкі істер департаментінің есірткіге қарсы күрес басқармасы нашақорлық өнімдер саудасын алдын алу мақсатында интернет ресурстарын бақылап отырады. Нәтижесінде жыл басынан бері облысымызда синтетикалық есірткі түрін сақтау және сату бойынша 35 қылмыстық іс қозғалған. Синтетикалық есірткіні жарнамалаушы граффити суреттері мен үгіт-насихат жүргізген күдікті сайттардың 14 факті анықталған. Ақпарат және коммуникациялар министрлігіне 10 интернет сайтты бұғаттау туралы хат жолданды. Сондай-ақ Қарағандыда пойызға мінген 9 жасар баланы тоғырды. Тоққа түскен мына баланың пойызға не үшін мінгені белгісіз. Қарағанды облысының транспорттық полициясы оқиғаның мән-жайын ашық айтқысы жоқ. Тек жантүршігерлік оқиғаның кеше Жаңа Қарағанды станциясында болғанын мәлімдеді. Ал денесінің 80% күйік шалған 9 жасар бала бірден жансақтау бөліміне жеткізілді. Дәрігерлер өмірін аман алып қалу үшін арпалысқанымен бір тәулік бойы өздігінен демала алмаған бала есіне келмей жан тапсырды. 80% күйік алған денесі, бала қазіргі уақытта қайтыс болды. Қаламызда Қазақстандағы адам құқығын қорғау және ұлттық және халықаралық әдіс тәсілдері қарастырылды. Кеншілер қаласында ел президенті жанындағы адам құқығын қорғау жөніндегі комиссия мүшелері келді. Астаналық қонақтар қарағандылықтарға адам құқықтарын қорғау және жаңалықтары, амалдары, заңдылықтары бойынша баяндап берді. Адам құқығын қорғаумен негізінен азаматтық қоғамдық институттар айналысады. Бұл шараны өз құқығын жақсы білетін қоғам өкілдері дамытады. Президент жанындағы комиссия мүшелерінің пікірінше, мұндай мәселеде халықтың көпшілігі сауатты. Дегенмен заңдық өзгерістер жиі болып тұрады және ол ақпаратпен қоғам өкілдері таныс болуы тиіс. Мамандар адам құқығын қорғау маңызды әрі керек екенін айтады. Бүгінгі семинар-тренинг қарағандылықтар үшін ұйымдастырылды. Одан кейін құқық қорғаушылар шалғайдағы ауылдарда халыққа қазіргі таңда өзекті болып тұрған осы мәселелерді түсіндірмек. Қазіргі кезде өзекті мәселелер, мысалыға, азаматтардың тек сот арқылы құқығын қорғау емес, соттан тыс қандай механизмдер бар сол арқылы қорғау. Сонымен бірге көп кездесетін еңбек дау-дамайларының жанжалдарының алдын алу, жаңағы бітімгершілік әртүрлі механизмдері көп. Бүгінде құқық қорғаушылардың жиі кезігетін еңбек даулары. Қандай жағдайда да жұмыс берушілер өз қызметкерлеріне жауапкершілікпен қарайды. Ал жұмыс барысында түрлі жағдайлар болып тұрады дейді астаналықтар. Чаще возникают вопросы, связанные с деятельностью согласительных комиссий. Халықтың көпшілігі комиссияның келісімен шешім шығаруын, яғни еңбек құқықтарын қорғау, еңбек даулары сияқты мәселелерді көбірек білгісі келеді. Комиссия мүшелері жаңа заң бойынша еңбек дауларын шешуде мәселелерге кезігіп жатады. Кейбіреулер комиссияны қалай құрып ұйымдастыруды біле бермейді. Мұндай семинарларда біз осы тақырыптарға көп тоқталамыз. Семинар-тренингте тиісті ақпаратқа қол жеткізу жолдары да талқыланды. Бұл адам құқығының ең басты талабы. Қазақстандық әр азамат өз құқығын қорғауды біліп үйрене алады. Нақты әлеуметтік ресурстар дамыту үшін әлемде тиісті ақпаратты тез әрі уақытында таратады. Мен өз баяндамамда ақпаратқа қол жетімділікті айтамын. Бұл мәселе қалай дамып жатыр десек, көпшілік ақпаратты журналистер ғана ала алады деп ойлайды. Ал заң бойынша барлық азаматтар өзіне қажетті деректерді алуға құқы бар. Оның ішінде кейбір мәліметтерді кез келген адам алу мүмкіндігі болса, кейбір мәліметтер шектеулі деңгейде қалады.
Семинарда кәсіби мамандардың дәрістерін тыңдауға қаламыздағы заңгерлер, мемлекеттік қызметкерлер, қоғамдық бірлестіктердің өкілдері қатысты. Аталмыш шара Астанадағы Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарлама кеңсесінің қолдауымен өткізілді. Ұйым қызметкерлері Қарағандыдан кейін Семей, Өскемен және шағын қалаларға сапарламақ. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4206-49 телефонынан қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.